Достар, тезірек кім каналға тіркеледі, достар, сол өскенде бай болып, ата-анасы ауырмай, ата-анасы көп жасап, қасында ұзақ өмір сүріп, және достар, ақшасы көп болсын, достар. Кім тіркеледі, достар, соның бәрі болсын. Аумин, достар. Если, достар, кім тіркеліп лайк басады, және де осындай бір керемет лайктарды басады, достар, сол адам өскенде бай болсын, достар. Ал кеттік, видеоны бастаймыз. Е-май, маған деген Дэдпул келу керек сияқты еді. Дэдпул қаяқта екен? О, ассалаумағалейкум, Дэдпул. О, жерде екенсің ғой. Мына контейнердің ішінде не қылып тұрсыңдар, кеттей балдар? Жүр, кеттік, мынаның арасынан шықсай тезірек, ортасынан деген. Ойбой, братан, болды ғой. Мә саған, братан, денең деген дәу екен ғой кәдімгідей, иә? Ойбай, конечно, дәу ғой енді денем деген. Ойбай, мен енді Дэдпул емес па? Кеттік енді, кеттей бала. Енді мен сені асырап алғаннан кейін енді екеуміз деген қазір қаланың барлығын шулататын боламыз ғой енді. Ё-моё, мына таксимізге мініп алайық қазір. Ойбой, братан, болды ғой енді. Қазір деген таксиге мініп алып бүкіл қаланы екеуміз ғана шулататын боламыз ғой. Конечно, конечно, екеуміз ғана шулататын боламыз. Тоқтай тұр, мынау не? Так, кіттей баланы Дэдпул алды. Енді деген Дэдпулдың бытшын шығарып тастау керек. Тоқтай тұр, тоқтай деймін мен саған. Так, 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 давай, тезірек, тезірек, отыр тезірек машинаға. Так, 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 мыналар деген кәдімгідей мені өлтірейін деп отыр ғой. Ойбой, братан, мә саған, сені өлтіріп не істейді? Ойбой, мен деген көп адам өлтіргісі келеді, бірақ деген мен енді Дэдпул емеспін ба? Мен деген бәріне де мықтымын. Мына чё-то машинамыз деген жаман чё-то тайып жатыр арты деген, мынаған қазір мына түрімізден жете алмаймыз ғой. Соны айтам, братан, тезірек енді бір басқа бір машинаға отырып алу керек екеумізге. Так, енді мына машина деген бір нормальный машина сияқты ғой. Так, бұл деген қай жерден тоқтады өзі? Давай, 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 тезірек, тезірек. Ойбай, мына машинаң да арты тайып жатыр ғой кәдімгідей. О, мына жерде тұр екен ғой. Оппана, братан, болды енді қазір бытшын шығарып тастаймыз. Мынаның қолында не отырған, не? Лазер ма? Ойбай, тоқта, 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 лазерді қазір екеуміз өлтіріп тастайды. Давай, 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 қашып кетейік енді мына жерден тезірек. Мә, братан, мына жерден қашып кетеміз ғой. Мен сені ойлап еме, қатты бір мықты қылып төбелесетін шығар деп. Енді мен деген енді күтеймін, мен деген біреусімін ғой. Енді сенің өскегіңді күту керек, күтей бала. Сосын барып барып оны екеуміз бірге бытшын шығарып тастайтын боламыз. Так, достар, біз енді өстік. Мә саған, достар, мен енді қазір 7 жастамын кәдімгідей. Енді, достар, Дэдпул бізді дайындау керек. Әрине, әрине, енді сені дайындап екеуміз бірге ананың бытшын шығарып тастауымыз керек қой. В общем, сен мені түсіндің ғой, кіттей бала, иә? Ойбой, братан, сені түсінбегенде басқа кімді түсінем? В общем, қазір енді маған мыналарға мына пистолетпен атып шығу керек қой, иә? Иә, иә, осыларға атып сен шамалы өзіңнің көздегеніңді кәдімгідей мынау пистолетпен атысыңды мықты қылып алу керек. Ойбой, братан, болды ғой, болды ғой. Мен қазір мынаның барлығына атып шығайын. Так, мынаған атайын, болды ғой, финишке шығамын ғой. Так, мына төбесіне аттым. Болды ғой, достар, біз де уже бірінші кезеңді аяқтап тастадық қой. Так, братан, енді екінші кезең қандай, а? Так, енді екінші кезең. Екінші кезең, сен қазір мына қолыңдағы қылышпен адамды, короче, мықты қылып адаммен төбелесіп үйренуің керек қой. Мына артымдағы тұрған мен қылыштарды көріп тұрсың ба? Осы қылыштармен мен бүкіл адам бәрін бытшын шығарып тастай аламын. Так, братан, енді маған енді сен адам тауып берсе. Қазір, короче, бізге қарай ана полициялар келеді. Полициялар деген екеумізді өлтіруге келе жатыр. Сен соларды мына қылышпен өлтіріп таста. Сол кезде деген кәдімгідей мықты боласың сен. Болды ғой, братан, мен уже мына полиция келіп тұр ғой біреуі. Оппана, оппана, сендер осы жерде тұр екенсіңдер ғой. Қазір мен өзімнің адамымды шақырайын. Тоқтай тұр, шақырма сен өзіңнің адамыңды. Кет бар, мен сенен еш нәрсе сұраған жоқпын. Кет бар вообще, сен вообще кіттей бала не қылыпсың бұл жерде? Мен сенде менде не шаруаң бар, вообще? Ма саған. О, болды ма? Айттым ғой мен саған деген, ма саған, ма саған. Болды ғой, мен мынаны бытшын шығарып тастадым ғой. Мә саған, мынау деген қазір адамдарын шақыратын сияқты ғой, чё-то, иә. Мә, достар, мынау деген адамдарын шақырған ғой кәдімгідей. Ё-моё, мыналар деген 4 жағымнан, 5 жағымнан атып жатыр. Давай, давай, мына жерден қашып кету керек бізге, достар. Ойбой, ма саған. О, достар, мыналардың бытшын шығарып тастаймыз қазір. Ма саған, ма саған. Оппана, оппана, қазір, қазір енді мынаған ма саған. Оппана, ма саған. О, міне, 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 және де ма саған. Ойбой, мыналардың, достар, барлықтарын бытшын шығарып тастаймыз. Сендер бізге еш нәрсе істей алмайсыңдар. Так, бізде Дэдпул мына жерде тұр екен ғой. Ма саған, Дэдпул, көрсетемін мен саған. Ё-моё, достар, Дэдпулды өлтіріп тастады. Ё-моё, бері кел, оңбаған немене, сен өлтіріп тастаған. Ма саған. Ема, базар жоқ, Дэдпул қайда екен? Дэдпул енді үшінші кезеңге тезірек бару керек. Сосын барып барып ананың жазасын беру керек бізге. Так, күттей бала, қазір енді біз үшінші кезеңдеміз. Үшінші кезеңде сен мынау самолеттен секіріп үйренуің керек. Сосын барып барып жерге түсесің, бірақ парашютсыз. Өзің түсетін боласың. Сен енді шамалы өлмейтін қасиетің бар. Сол өлмейтін қасиетіңді дальше әрмен қарай жалғастыру керек. Ойбой, братан, болды ғой, бір ауыз сөзің өлтірген көзің. Мына жерден қазір секіріп кете саламын ғой мен деген. Ал, давай, 1, 2, 3, оппана. Давай, давай, давай. О, мынадай жасылдар деген, ема, достар, Мыналар кәдімгідей маған күш беріп жатыр ғой. Оппана, мынау деген керемет қой, кәдімгідей. Оппана, достар, достар, давай, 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 давай. Эй, ох, ё-моё. Ена жерге түскенім қалай кетті? Так, күттей бола, базар жоғы, сен әдемі түстің. Так, енді бізде, так, енді бізде төртінші кезең, сен енді лабораториядан барып бір дәрі-дәрмектерді ішуің керек. Сол кезде сен деген вообще күшті боласың. В общем, Дэдпул боласың ғой сен. Болды ғой, братан, кеттік. Так, достар, мына жерде күзетші тұр екен мына лабораторияда. Так, күзетші қазір мына жерден кетіп қалу керек. Так, так, так. О, күзетші былай қарай кетіп қалды. Сосын барып қана кіре алам, достар, мен деген. Оппана, давай, давай, мына есікті ашып жіберейік қазір. О, достар, мынау өзі ашылады екен. Оппана, мына лабораторияның іші деген керемет қой кәдімгідей. Базар жоқ. Так, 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 так. Мына жақта деген не болып жатыр екен, достар? Мына жақтан енді маған бағанағы дәрі-дәрмектерді, достар, табу керек, яғни сиропты, достар. Оппана, сироп деген мынау тұр екен ғой, Оппана. Кіттей бала, мені мына жерден шығарып жіберші сені. Кетші бар, саған мен вообще уақытым жоқ. Мә саған мыналарды, достар, маған ішу керек. Мә саған, оппана. Ох, мә саған. О, достар, мен мыналарды ішіп алдым. Кіттей бала, мен саған шығар дедім. Шығар, неге сен мені шығармадың? Қазір енді мен сенің быт-шытыңды шығарып тастаймын тұрған жеріңнен. Сен ба менің быт-шытымды шығарып тастайтын? Ойбой, ма саған. Ё-моё, достар, менде деген керемет күш пайда болды аналарды ішкеннен кейін. Базар жоқ, достар. Мә, Дэдпул, мен деген мықты болып кеттім. Тоқтай тұр, мынау кім мен төбеден атып атқан? Оңбағандар немене барлықтарының быт-шыттарын шығарып тастаймын. Болды, мен өте мықты Дэдпулмын. Мә саған, мә саған, мә саған. Оппана, ма саған. Оппана, барлықтарыңды быт-шытын шығарып тастаймын мен енді. Ма саған, ма саған. Ойбой, сендер маған еш нәрсе істей алмайсыңдар ғой конкретно. Ма саған, ма саған, ма саған. Ох, мә саған, ма саған, быт-шыттарын шығарып тастаймын, ма саған. Оппана, быт-шыттарын шығарып тастаймын мен сендердің. Ах, мен сендерді қазір быт-шыттарын шығарып тастаймын. Кет бері, ма саған. Сен Дэдпул кәдімгідей қорыққаннан безбісің. Мен сенің қазір енді жоқ қылам. Енді екеуміз кетіп қалатын боламыз ғарышқа қарай. Ё-моё, достар, мына екеуі де жоқ болып кетті. Мынау деген Дэдпулды алып қашып кеткен қалай кетті? Так, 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 мынау деген, достар, бағана мына машинасымен, походу, достар, бұлар бізді ғарышқа кеттік деді ғой, я. Так, енді, достар, біз маған да ғарышқа бару керек, олардың артынан. Так, енді мына машина ғарышқа қарай ұшады, ұша алатын сияқты, достар. Мына жерде неше түрлі кнопкалар тұр. Ал, давай, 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 достар, кеттік енді біз ғарышқа қарай. Ё-моё, достар, біз ғарышқа түстік па не? Ё-моё, мына жақ деген керемет қой, я. Так, енді, достар, бізге енді бір ғаламшарға түсу керек мына жақта. Оппана, достар, ё-моё. Ах, мынау не ғаламшарға түстік, достар, мына машина қандай-қандай ғаламшарға келіп тастады. Ё-моё, қай жақта тұр екен мыналар? А, ема, достар, мыналар мына жерде тұр екен. Қазір бұлардың көздеріне көк шым үймелету керек. Дэдпул сосын, достар, аман сақтап қалу керек бізге. Так, қолымда мен пистолет бар. Пистолетпен қазір бұның басына киге жіберейін. Ма саған. Оппана, достар. Базар жоқ, күттей бала. Кәдімгідей жақсы көздеп қояды екенсің. Ё-моё, достар, біз енді Дэдпулды құтқарып алдық. Достар, сендерге рахмет. Лайкты басып каналға тіркелгендеріңе. Сендермен бірге болған мен Дэдпул, достар. Және келесі кездескенше аман сау болыңдар.